Тұрған әрбір жанның барлығы көрсінші, достар. Қараңыздар, сіздерге кезектегі ақпараттар туралы СМС келеді, жай СМС сіздің телефоныңызға келеді. Ал ол телефон номеріңіз міндетті түрде Отбасы банктағы базада тұруы керек. Егер, қараңыздар, Отбасы банкта тұрған, базада тұрған номер телефоныңыз бар ғой, міндетті түрде eGov Mobile деген бар ма, мына приложение, сол жердегі eGov Mobileда тұрған телефоныңызбен Отбасы банкта тұрған, базасында тұрған номер телефоныңыз екеуі бір болу керек. Ал егер eGovта бір басқа, Отбасы банкта басқа болатын болса, онда eGovтағыны ауыстырып аласыз. Оны ауыстыру үшін қалай жасайсыз? eGov Mobileға кіресіз. Сосын ең кірген кезде мына «Профиль» деген болады. Сол профильға кіріп, өзіңіздің аты жөніңіз тұрған жеріңізді баса қоясыздар да, мына жерде мынаны данныйларыңыз кіргеннен кейін сәл көтерсеңіздер, мына жерде телефоныңыз бар, мында карандашқа басып жіберіп, өзіңіздің жаңа номеріңізді жазып, «Продолжить» дей қоясыз. Осылай номеріңізді ауыстырып алыңыз. Екеуі сәйкес болсын. eGov Mobileдағы мен Отбасы банктің базасында тұрған екі телефоныңыздың номерлері бірдей болатын болса, онда уақытылы сіз хабарлама алып отырасыз. Ал егер уақытылы хабарлама алып отырмасаңыз, онда сіздің кезегіңіздің келіп қалған немесе тағы да бір өзгеріс болған туралы құнды ақпаратты жіберіп аласыз. Сондықтан бәрін дұрыстап жасап қойыңыз.